Сәлеметсіздер ме, балалар! Қалдарыңыз қалай? Ендеше, ертегі әлеміне саяхатқа шығайық. Мен сіздерге қазір ең маңызды ертегілердің бірін оқып беремін, яғни біздің жыл, 12 ай және төрт мезгіліміз жайлы. Ендеше, мұқият тыңдаңыздар. Ерте, ерте, ертеде, ешкі жүні бөртеде, ақ Жайықтың жағасында еліне елеулі, халқына қалаулы бір керемет ана өмір сүріпті. Сол анадан тараған төрт қыз бар екен. Олардың ауыз десе аузы, күндей жарқыраған көзі, дүниенің сұлулығын өздеріне қарататын сондай әдемі, сұлу ұл қыздар, қыздары болыпты. Төрт қызы. Ол ана өзінің төрт қызының атын Қыс, Көктем, Жаз